сәлем оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар Сылыңғыр қара жігіт екен аузы сөгілген сөз шең екі езуі құлағының сырғалығын еміп ертелі кеш сөзден тиылмайды сөйлеп тұрып ақша санай береді сөйлеп тұрып көзімен көлденең өтіп бара жатқан кісіні арбап тоқтатады оның ләпкесінің алдынан тиын тастамай өту мүмкін емес шығар ал сататыны қалтадағы кәдімгі ұн бәріміз де сол ұнның кебегімен қыпығын қақыштап күнелтіп жүрміз қалтаның түбіне ол жоғары сортты аппақ ұнды салып бетінде де мен ұлпа жабады ортасы екінші үшінші сортты қара ұн ұн дейміз ау суық қойманың зәйі сіңіп көгерген көк алақаты қатық біз содан көргенімізді істеп қалтадағы ұнды жоғары сортты деп жұртқа алдап сатамыз кейбіреулер сенбейді сенбей секемденіп танауынан сезік тартып тартына қалағанның алдына ол міне көріңіз деп қалтадағы ұнды ақтарып тастай салады сол кезде қағаз қалтаның түбіндегі аппақ ұн алушының алдын жауып кетуші еді осылайша бәріміздің сататынымыз бір ұн бір қулық болғанымен жолбасардың саудасы әр күн сайын сахардай қайнап шоқтай жайнай саудасына сай жөкеңнің көңіл күйі де кеудесі де жоғары сөзі де өктем сөзі өктем жөкең үлкен кішіге қарамай сен деп сөйлей береді далапқа көмілген қаланың кемпір сампырын көрсе қағынсы ұстап қарындас бері мұнда мұнда кел Ақ түрініп нан елеп, лағман созайын деп пе едің ендеше сен іздеген менде ғана бар кел де ал керегіңше ал тух ерінді қарашы езілген езіліп үзіліп сүйістілейтін еріндер ғой мынау дейді жолбасардың сөзіне қатар тұрып біз қысыламыз қарт кісілер ұят қой дейміз ай көргенсіз деп ұрсып тиіп тастар дейміз тіпті қарғап сілеп лағынет айтар деуші едік жоқ жылдармен жағаласып тақасы тозған біз тұмсық кәрі туфлилер төбесінің ойығы ішіне батқан бір кездегі сәнді шляпалар тоқ мықындардан арылған ескі юбкалар көлбеңдеп жөкеңнің ләпкесін жағалайды бірде мен оған сенің атың жолбасар емес жол бар шығар дедім әзілдеп неге деп ол өзіме қайра сауал тастады жолбасар ізбасар алдыңғының жолын басар деген ырыммен қойылған ат жолбасардың несі жаман жолбасарың жаман емес бірақ сен жемтігін желкесінен басатын жолбарысқа ұқсайсың есімің туу туралы куәлігіне қате жазылып кеткен ау базардағы қазақтың бар сөзі осынікі ғана емес біз де бірдеңе білетіндігімізді білдіріп тақымдай түскем Олмаған маған омыртқасына оқтау жүгірткендей оқшырая қарап тұрды да өй сенде бір менің жазушы ағам сияқты сөз қуалап қалған пәле екенсің ғой дегені жазушы жазушы дей ме мынау ол қай жазушы болды екен бәсе неге жақ жаппай сөйлейді десем жайшылықтағы жайдақ көптің емес жазушының інісі екен ғой ерхабат байғызұлым білетін шығарсың деді ол білгенде қандай білсең мен соның інісі боламын ерхабат байғызов бала кезімнен бас қойып оқыған жазушым Ауылда, ауылдағы бозбаланың махаббатын төгілдіріп жазатын жазушының кейіпкерлері мені жетелеп жүріп есейткен еді бәрі бір алғаш ғашық болған аяулы күндерім бала ғашығымның уы жүзінен болашақ жар келбетін көріп тамсанған іңкәр кездерім табиғаттың сұлулығын танып таңғажайып күйге бөлінген сәулелі сәттерім ерқабаттың сәуір сырларында қалып қойса керек міне ұнның ақ тозаңы бет аузымды ақтыңда еткен қалпында соны соларды ойлап іштей көрсінемін. арманшыл едім ау асқақ едім ау мен тегі мектеп оқуын тәмамдауға таяғанымызда бұрынғы сотқа сопанақтығымыз реніш өкпеміз бір бірімізге жасаған әлімжеттігіміз бен үстемдігіміз қыздарға жақындатпай қырын тартатын ұялшақтығымыз бәрі бәрі ұмытылып арамыздағы тосаңдық айнымас достыққа ұласқан күндердің бірінде болашақта кім кім болады деген сұрақ туа қалды келер күндердің еншісіндегі келешегімізге барып келгендей шетімізден жамырай сөйлеп жатырмыз серік жақсы шопыр болатын шығар қазірдің өзінде әкесінің машинасын безе қақтырып жүр зәуле дәрігер болады білемін ақ халат оған құп жарасады оқымай келген сабағымызды қоңырау соғылғанша ұқтырып үлгеретін мағрипа болашақ ұстаз бәс тігемін бақытжанның агроном болуға ыңғайы бар құрмаш мал дәрігері болады бұл анық қай кластан қай класқа көшкенін апайымыз сәруар естеріне салып тұрмаса ұмытып қала беретін таңат бағдат сағияттар да мақтаулы мамандық иесі атанып жатыр. Дарханбыз кеңбіз қызғаныш атаулыдан аулақпыз бір бірімізге болашақта мол сыбаға үлестіріп бола бергеніміз сол еді қыздардың бірі ал дінасыл алматыға барып атақты жазушы атанады деді бәрі маған қызыға қарап қалыпты ауылда туып ауылдан ұзамайтындығын байқатқан құрбыларымның алдында дараланбауға тырысып ие оны көреміз менің де ауылдан кеткім жоқ дей беріппін бірақ ой түкпірімдегі тілек иә дұрыс айтасың мен ертең алматыға аттанамын жазушы боламын қайратты қап қара шашым иығымды жауып үлкен мінберлерде сөйлеп тұрамын Кітаптарым қолдан қолға өтеді дейді күбірлеп көктем сәуірдің сұлу күндерінің нұрына шомылған балғын жүзімізден енді бірер жылдан соң қалыбын табар кескін келбетіміз қыла ұрып біліне бастаған жақ. аппақ борықтай келіншек болады ау жақыптың анау кеудесіне түйін салған қос алмасын алақанында ойната жігітте не арман бар десеңші құсынийдің қыпша беліне білегін орап қандай жігіт жатар екен шіркін айымгүлдің үлбірген ерінен бір сұғанақ бал сорады ау ертең көйлегінің қылта соғар етегін әнте көтеріп көтеріп тастайтын нұрғанымның бұлтыңдаған бөксесі қай оңбағанның шеңгелінде кетер Қыздар жағы қызық көрді ме әлде сынап әлде өз құпияларын жұмбақтап жеткізуді ойлағандары ма сыр ақтарысқан бір күні олар бізге жар таңдауға кіріскен Ерланның әйелі әппақай сұлудың өзі болады десті қыздар әй қу қыздар ай ерұлан айшаны сүйетін сағияттың қасынан сол қылдаған бір сұлуды көреміз деді көріпкел көркемдеріміз бойы сорайған содыр сағият құсынидің қасынан қалмайтын дінасыл ше дінасыл бізді қайтсын? ол қаланың ныңырсып орысша сөйлейтін тырна сирақ қаз омырау қызына үйлене. бір тоға мінезімнен тәкаппарлық байқалар бәлкім көшенің көп тентегіне бой ұрмайтын тәрбиемнен болар мүмкін озат оқып алысқа бет түзегенім сезіле ме екен қыздар мені өз орталарында ешкімге қимайды. тоқтаңыз қимайтын ба еді әлде бірінен бірі қызғанатын ба соны әлі күнге айырып білмеймін мен бақыр сөйтіп қалаға келгенмін бұзаубас қара бәтеңкемді сүйретіп қазыму қалашығында жүрмін айналам толы өзімдей алқынған жас талапкер тілектес ниеттес жәудір көздердің тасасынан бәсеке мен күдік күмәннің де көлеңкесі көшіп өтеді күдігіміз көбіне алқымына галстуктың түйінін қол басында етіп қондырған ағалардың жетегіндегі жеткіншектерге түседі оларды да сыртынан күндеп итіңнің танкісі күшті көрінеді дейтінбіз бірақ мен өзіме сенімді едім бірінен бірі болмасты сұрап болмасқа білім жарыстырып тұратындардың жанынан сыңар езуіме күлкі қыстырып өте шығамын өте шығамын да өй мыналармен бірге оқып береке таппаспын деймін мардамсып оқуға түсіп кететініме еш шәгім қалмай шіренген мен байқұс алайда алғашқы сынақтан шығармашылық байқау сынағынан ақ тоңқалаң астымжурфакқа түсемін деп жұтынып келгенімді қайтейін осы күнге дейін бірде бір шатпағым газет журналға шығып көрмепті сонда тым құрығанда аудандық газеттің бетіне шимай жүгіртпегеніме қатты өкініп едім аузым аппақ болып ерім ойныма кетіп ұяттан жанған бетімен жер сыпырып ауылға оралғанында мінезі қырсәкем саған қылар көмегім жоқ бар әйда деп шапанын теріс жамылды да іргеге қарай аунап жата кетті содан апамның оңашылап қалтама басып берген қара құрап ақырын алданып нән қалаға қайта ат басын тірген бетім қара базарға қойып кеттім жазушы боламын деуші едім жазушыларың тынды ғой деді жолбасар менің ағам бұрын аузынан ақмай ағып ақша санауға ерініп отырушы еді ендігі күні қаран. Ха. жазғанын жан баласы оқымайды кітабы да басылмайды сөзінде ешкім сөз демейді оқымайды деме оқиды кітап оқитын жұрт бір жаққа ауып кеткен жоқ қой деп дауласа бастап едім жолбасар қолымен қара базардағы қалың нөпірді нұсқап дұрыс айтасың олар бір жаққа ауып кеткен жоқ осында жүр кітап оқымайды деді кесіп осыны айтқанда оның жүзінде жазушы ағасын жеңген жеңімпаз іннің желікті көңіл күйі ойнап тұр еді мен ішімнен бір әке бір шешеден туғанымен ағалы іннің арасында қызғаныштың қызыл иті қымсылап аяқ табаққа ауыз салмай жүр деп ойлаған едім қателесіппін жүкең жалпы жазушы атаулығы жаны қас екен деді сосын маған былайша тегін ақыл ұсынды сен бала адам боламын десең жазу сызуға басыңды қатырма күнкөрісіңді ойла қарныңды тойдыр үстіңе өңі бүтін дұрыс киім ки -кей. баспана ал дүниені шайқап дәурен сүр ал жазу ақымақтардың ісі менің ағам ақымақ таза ақымақ Табалдырғанан аттап үйіне бас сұға қалсаң қара аспанды жамылып қайғыратта отырады бала шағасына анау саркідір тартқан жеңгеме обал бейшара жеңгем бұрынғы кербес кейпінен ада күде айрылған осы күні барсаң жаутаңдап қолыңа балалары үрпиіп отыр ал ағам ішіндегі дертін ашы сумен шайып шайқалақтап көшеде жүреді мен оны аяймын жазу бақ емес жазу сор сондай сорға ұшырамай тұрғаныңда одан іргеңді аулақ салып жан бағысыңды ойла інім мен әрине елдің аузын аңқитып алдап ұм сататын алаяқ саудагердің сөзіне иланбаймын кеңесіне де керексіп құлақ түрмеймін бірақ келіскендей сыңай тантамында жағалап жайма базарға кеп жығылған кітаптардың қатарын қолым қалт еткенде сүзіп шығамынкобо Абе, достоевский тургенов чехов толстой Кавабата, арсенев ж купер багард шинкуба Мисима, Хемингуэй вольтер акутагова генри стендаль Ш. лондон ремарк куприн эдгар По, шукшин махфуз Гесси, тагор Драйзер, золя Вш. достарым менің ал әуезовтер мүсірепов пен майлендер қайда қазақ қаламгерлері қарабазарға әлі жүй қоймаған сияқты тәуба мүмкін олар қайшыласқан жүргіншісі қағып соғып жолындағысын таптап езіп өте беретін қалай мақана көп қалаға қадам баса қоймағанда бола. әлде қашанғы қадір қасиетін сақтап мәртебелі сөрелерде сап түзеп салтанат құрып тұр ма екен кітаптар жарық дүниемен жалғаса жаралғандай адамзат көшімен бірге келе жатты емес пе кітаптар еді ғой қара жерге салмақ түсіріп төрткүл дүниенің түкпірін тегіс ұстап тұрған кітаптар болмаса анау мұржасынан бұлтайдаған алып зауыттар мен фабрикаларды шойын жолдар мен кемелерді жарықтық жер жалғыз ақ тулап аспанға атып жіберер еді ау жазуым керек жазуым керек деп қызыл әңірде жалдамалы пәтеріме жетсем есігімнің алды шу болып жатыр екен міне қуаяқтың өзі де келді деп самбырлай жөнелді пәтер иесі бұтына ылғи тырыстырып джинсы шалбар киетін қаланың қара желке кемпірі бұрын сылақшы бояушы болып істеген оның таныс білістері де ылғи пәтер үйлердің жыртық тесігіне жамау салып жүретіндер еді соның бірі қолына басы имейген топса қағып шеге суыратын сүймен ұстап алыпты бұзайын ба деп ол кемпірге бұйрық сұрай қарады ойбай бұзбаңыз менде құлыптың кілті бар ғой деп шыр ете түстім сөйттім де сүйегіне сүйенген өңкей маскүнем кәрі құртаңдардың ортасын қақ жарып өтіп пәтерімнің құлпына кілтімді сұққам Ол, тоба кілтім ұясына батпай. ары бері шұқылап көрдім тіпті маңайламайды есіктің құлпы ауысып кеткен бе Аңтарлы пәтер иесіне қарадым ол осыны күтіп тұрса керек көрдіңдер ме есікті бұзған жақтауын босатқан әйтпесе оп оңай ашылып жабылатын есік еді ғой шпана бұл шпана өзі сияқтыларды әкеліп пәтерімді үптеген ғой тегі сал сүйменді деді барқырап бұзайын ба деп құлшынып тұрған неме сүйменнің есіктің етегін ала сұқты да ырғап қалып еді пәтер иесінің дегені болды есік ашылды боқшаңды жинада да шық үйден деді кемпір мен жамбас пұлымды бір айға толық төлегенмін әлі жарты айым бар дедім түстеніп, жарты айыңның ақшасына есіп жөндетемін шық деген соң шық шықпасаң тап қазір милиция шақырамын кеш қарайып кетіпті күздің шыққа оранып шығатын түні салбырап терезенің ар жағынан қарауытады мен амалсыздан апа ау дедім апа ау балаңыздай баламын ғой мереңізбен жасты шығармын жоғал деді апам сұрланып заттарыңды жинап тап қазір табаныңды жалтыратпасаң балконнан бір ақ амал кем ала сөмекемді арқалап сыртқа беттегем аяуды жанашырлықты білмейтін мейірімсіз таш жүректерге біткен суық көздер мені табалағандай шығарып салып тұрды келе жатырмын көзімнен ыстық жас ыршып ыршып төгілген сайын қолға жүрегім қос өкпем солқ ете түседі қайда барамын құдай ау қайда барамын ауыр тыныстап ыңыранып жатқан түнгі қалада ешкімің жоқ екендігін ойлағанда тітіркеніп кетемін табанымның астына сарғайған сар жолақ сәулелер төселіп барып үзіледі ол сәулелер сонау биіктен зәулім үйлердің терезесінен түскен жыртылған жапырақтардай жартыкеш жарықтар екен сол зәулім үйлердің ішінен бір пенде мойнын созып қарар ма еді маған қараса көрсе мен туралы не ойлар екен көшеде күлтөкпеде қоқыстың маңында күнде кездедісетін кеспе, қаңғы бас, тіленші туралы адам әдетте не ойлайды ойлана ма екен тәйірі ойлануға тұрмайтын адам жоққа есеп ол жоқ адам иә мен де жоғалған бір пендемін бір кезде пәлен түгін болған шығармын енді жоқпын менімен бірге мейірім кешірім адалдық арман үміт сенім дейтін қасиеттер бір адамға кеміп бірге жоғалуы керек жоғалғанның орнын тағы біреу басады бірақ көп ұзамай ол да жоғалады өйткені жазу ақмақтардың ісі менің ақмақтығымды бетіме басқандай болып бір алабай төбет үйшігінен шығып қарап тұр екен үйшігі үйшік емес құба төбел үй сияқты басында шатыры қос қапталында шынылы әйнегі бар шынжырлы төбет ауыр сабалақ құйрығының жүнін сыртқа атып таңқ таңқ жел жіберіп аз кем сейіл құрды да керенау созылып марғау басып мамырлап үйшігіне кіріп кетті сосын басын індігінен шығарып алып мені көзімен бағып жатты да қойды ит үйшігінің ар жағында төбесі түнгі аспанға жұтылған үш қабатты үй көрінді Пәлі мен байқұс сандалып қаланың шетіндегі ғажайыптар алаңына жетіп қалыппын ғой ары қарай ен дала елсіз мекен қой құрысын осында түнейін жиегіндегі қияқ шөптерді жұлып жұлып жамбасыма жұмсақтап төседім де қол аяғымды бауырыма жиып алабай төбеттің аяғын ала қазылған тоғанға бүк түсіп жата кеткем күздің түнгі аспаны күміс жұлдыздардан соққан күмбезге ұсап күмбірлеп қоя берді ертең жолбасарға жолыққан бетте соның етегіне жармасамын жолбасардың жолына түсемін сосын жаңа өмір бастаймын деймін мен іштей күбірлеп қалталап сататын ұнымызды қаққыштап бітірген соң кештете жолбасарадың үйіне тарттық Жүкем жол бойы мені бауырына тартып сөйлеп келеді енді сен менің інім боласың қанаттыға қақтырып тұмсықтыға шоқтырмаймын саспа біреу бірдеңе десе маған айт бұл жігіт ізімнен ерген інім деймін бітті әңгіме екеуміз екі жақтап сауданың шләпәсін шыр айналдырамыз ол үшін алдымен тапқан таянғанымызды ортақ қазанға құйып отыруымыз керек қалтадағы ұнға қашанғы қарап жүреміз бір күні қоймаға қол саламыз қорықпа қоймаға ұнды сону солтүстік облыстардан тасып келіп басатын боламыз көресің менде сұмдық жоспарлар бар дінас бауырым байлықтан басың айналады әлі қабаттап үй саламыз алдымен мен сосын сен мәшине мінеміз бұл ретте де алдымен мен сосын сен Аған мәшине алса анда санда ұрлап мініп қыздарға қырындауыңа да болады мен оныңды білсем де білмегенге саямын тек дінас мәшине айдайтын құжатың жоқ абайлап жүрдеп ескертіп қана қоямын кеше ғана жапанда жалғыз қалғандай қал кешіп едім сөйтсем оның бекер екен өзім сияқты қарашобыр қауым барда мен қалай айдалада адасып алабай төбеттің аяғындағы арықта жатамын жөкеңдер бар емес пе әй осы бар ғой жүкен сияқты жігіттердің жанын жайшылықта түсіне бермейміз бұлар өзім деген адамға өзегіндегісін жұлып беруден тайынбайтын ерлердің сойынан емес пе сатып алушылардың алдын орап сайтандай сап етіп талақтай жабыса кететіні болмаса жол басардың жан баласына тигізген зиянын көрмеппін сауда бәсеке ал бәсекеге бақастық жүрмеу керек мықты болсаң сен де сөйт саудада ұтылма мен оның күлімсіргенде жұмылып кететін көзіне шыбын тайып жығылатын тайқылау маңдайына жейдесінің тік жағасын тастап шыққан қылқиған ұзын мойнына қарап келе жатып жақсы көріп кеттім иә ішінде бүкпесі жоқ шынайы адамдар осындай бола аяқ астына мәшине мініп шылқап айып тасынған көңілмен жөкеңнің жол вокзалы жанындағы жалдамалы пәтерінің есігін ашқанбыз Мұржасы күл жұтып өткір күлімсі иіс сіңген ауыз үйдегі пештің алдынан бір көрінге тәуірлеу жайнақ көз келіншек түрегеліп қарсы алды омырау адамды қол созым жерден тоқтатады екен сол омырауға жәкең тұмсықты көміп жіберіп жұпармай деп еміренді базардағы көңіл күйін ол үйіне жетелей келетін көрінеді зайыбына қалжыңдап күлдіріп мені таныстырып жатыр. Балым, мұна Артыңнан ерген қараң жоқ деп қайнысы көп қатындарға қызығып жүруші едің міне саған қайны қалай қалжыңдассаң да енді өзің біл көкем баяғыда осы алматыға жиі сапарлайтын сонысынан апам бекер күдіктен бепті, нәтижесі мынау дынас. аға ассалаумағалайкум деп келіп тұр бағана адам өз қанын бірден таниды ғой таныған бетте танауынан тесі үйге сүйредім жолда айттым үлбіреп жеңгең отыр үйге жүр дәм тат таратын тағы бірдеңесі болса ой. жеңге деген қаға берісте қайнысын қарақанаттандырып жіберсе болады біз тегі білсек те білмеген сезсек сезбеген боп жүре береміз жөкем машинаға ғана емес жеңге қайын арасындағы қарым қатынасқа да кең мырза болып шықты балым сықылықтап мен қызараңдай күліп жырғап қалды. кешкі ас үстінде жолбасар бірге тұратынымызды ескертті балым жеңгемнің көзі ала қуыс бөлмені кезіп кеткен отағасы қабағын шытты осында тұрады асын бөліп төлейміз кешкі астан кейін жолбасар екеуміз сырттан шылым сорып оралсақ балым төсек салып қойыпты маған төрге өздеріне сәл төменге іргелете қабаттап төселген көрпенің бетіндегі аппақ ақ жаймаға аяқ қолымды созып көсіле кеткем кешегім көрген түстей буалдырланып көзіме ұйқы тығылған сілем қатып жастыққа бас қойыппын ұйықтаған жоқ ұйықтап қалды ояу сияқты тұяқ серпуге шамасы жоқ діңкелеп өліп жатыр сонда да ыңғайсыз қойшы Бал шекерім қоя алмаймын шыдай алмай барамын ух бойы сергіп жаны жадырап оянған адамша ұйқымның шайдай ашылғаны оянар алдында кімде болсын ұйқысын үзе алмай тамсанып дыбыс білдіреді емес пе жоқ мен көзімді жұмып ашқандай сергек жатып түн ортасындағы сыбырға құлақ түремін жұбайлардың жұптасар сәтін аңдығандай болдым ау деп ішімнен ұялып кеттім қолма қол жалма жаң, бол шапшаң көтерісіне аласыз ба Ә, қалталап па қалталап алсаңыз қалтаңыз қаппен алсаңыз қамбаңыз толады қандай ұн дейсіз бе әрине біз шей сорт қостанайдың күздік бидайының ұны сізге жаздығы керек пе міне ол да бар сізді күтіп тұр сізді ғана күтіп тұр езілмейді ылжырамайды былжырамайды арзанға беремін арзымайтынға сатамын аппақ ұн наурызда жауған ақша қардай бетіңізге жағып жүрсеңізде болады күлесіз ә күлетін дәнеңі де жоқ жоғары сортты ұн денсаулық кепілі дені сау адамның беті албырап аппақ болып жүрмегенде қайтеді бауырсаққа ма пожалуйстаңыз ба нан пісіресіз бе оның ұны міне мына қалтада күмпиіп шыға кел. деп күмпілдеп ұн сатып тұрған мен жолбасардан әрмен жанығып сөйлейтін өнер тапқам тез шапшаң сөйлеймін дауысым көптің дабырын басып шырылдап естіледі кейбіреулер менің ұнымда шырыл қаққан үніме бола жаны ашып сатып алатын ондай иі бос жүрегі жұмсақ жандардың жүзін жаттап алғанмын жанарымды сулап жіберіп жапақ жапақ етсем алда байқұс балай, қай қайбір жетіскенінен тұр ғой дейсің базарда деп асып кетеді қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық